Atasımdan sabırlıydım o salmak dedim. Jürgüm jok ata jolunu jalgap tegin. Beu ay. Sağını bakınların o kötü botkan. Assalamu aleyküm o ardak dedim. Beu vedelim ay. Bol yerde ayım barma o şıksın beri. Aytısıp bir ağının o bitsin deme. Beu vedelim ay. Sebebi ikimizde o ağın emes. Jürgüzüşü dep biled o jürttün göbü. Beu vedelim ay. Söz ben bizde şımşılağan. Jasımdı menin senin kim sorağan. Ağın deyip otuzdağı kün el ama. Aytpese jürt altında ırsı balam. Sebebi kazılarda yedudegi. Otkanda serik degen şımşılağam ay. Bal edim kar ölenge kaşık köpten. Jaramas abır oydı çeşip tükkün. Al endi tağı da ayım kızga söz bereyin. Jasından kar ölengdi maşık detken. Bir jansal bargan gezdegi sarağının. Jasından ek uşaq jasasıp ketken ay. Жасы дайым 18-де. Өте. Ки арқаны кеңге салып о айтысар ек. Озартып 50 минут ай берсе бізге. Өте. Arular ölen aytaray tügildiri be. Biz endi aytasudan korkamız ba. Ağalar otkan gezde ortamızda. Kızlardın jası bolsa 18'de. Jigittin jasarday 19'day.
Dombıra iki sekti kolda tırgan. Al endi ağıl tegil tolga türlen. Aytısqa ağındardı çağırayık. Tıpırşıp top aldın da zorga tırgan ay. Жастай, жаспын дейді. Сарадай, сөз сөйлеуге хақым барда өлеңде оздырайын атымдалған. Айтысты біз аяқта бол осы мене. Ассалому алейкум, ардақты айтыскер әлеумет. Алматы арнасында қыз-жігіт айтысының шешуші кезеңі басталды. Иә, бірнеше айға созылған қыз-жігіт айтысында суырылып алға шыққан қыз-жігіт айтысының нағыз қас шеберлері бүгін алдарыңызда өнер көрсететін болады. Ендеше қарсы алыңыздар Шымкенттік шайыр Сері Нұрлан Есенқұлов. Нұрлан Есенқұловпен айтысатын Арайлақ төбеден жұлдыздай жарқыраймын деп келіп тұрған Жұлдыз Қожабекова. Айтыстың шешуші кезеңіне төрелік айтатын қазылар алқасымен таныс болыңыздар. Қазылар алқасының төрайымы Қазақстанның халық ақыны, құрмет орденінің егері Әсия Беркенова. Қазылар алқасының мүшесі Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, белгілі айтыскер ақын Серік Қалиев. Алтын домбыра егері, айтыстың ақтаңгері, белгілі айтыскер ақын Еркебұлан Қайназаров. Ақындар сәттілік. Халыққа сәлем бердім сауық құрған. Назары телеарнаға ауып тұрған. Ассалаумағалейкум аталарым әлі де көкпар тартып шауып тұрған. Аман ба ақсамайлы апаларым бір ғана лебізімен сауықтырған. Айбынды ағаларға сәлем бердім, арыстан көрінетін алып тұлған. Жайдарлы жеңгейлерім аман бекен, дәстүрге тектілігін таныттырған. Жалынды қыз-жігітке сәлем бердім, бірегей білім жаққа бағыт бұрған. Алланың мұнысына шүкіршілік, сіздермен ақтықсында жолықтырған айы. Алматым, атың түрде анық тұрар, басқалар бір көруге бағыт қылар. Қонайып атамыздың қолтаңбасы, келбетін көргендердай қанықтырар. Сүйінбай жамбылдардың мекені ғой, қазақ түгіл қырғызға жорық қылар. Бір жан сал, ізі қал,
Bir jansal ızı kalan ülke koy bul Saramenin aytısıp sağık kurar Kündüğünden taraytın tek-tektiler Altınbek Zamanbek'teyi alıp duvar Munda gana şıgadı Muzarşıngnan Muhagali sekildi şabıt duldar Tamırıngnan aynaldım bülküldügün Tabiqatın çerimes toruqtırar Almatın bar qazaqtın çürügü qoy Anda sanda bes bal men soğut durar ay Alatav araylı aytıstı kalaydı Tüsürüp Almatı arnası Kal yel qoldau berip dur aldına kelip dur Bir jan men saranın jalgası Körür men sen aytşı Kemengerse kemen Körür men sen aytşı Kemengir sen aytşı Könlüngdü taptım anorlanım Kustay bop ışayın, kurdastı kuşayın Jön bolar koş emet kılganım Kazına kariya Kariya kazına cükün jok kazıda Yeltetin nurlanın sazına Asiya anamız Ereken ağamız Nurlanın şırına razıma Ausake sen aytşı Ereken sen aytşı Asiya apam av sen aytşı Kelibim nurlan bop keteyin bir jan bop bir ağız bäriniz son aytşı Söyleyin tosur kamay topka jakın Kezim geldi mereden sät dozatın Ahtıksında kim menen aytısam dep Oyladım ol kim eken bakka jakın Sütsem ol jıldız eken canımdağı Aytısa kümbe jaktı bet kalatın Janım av seni görsem adetim bar Öne boyum cıbırlap köp kozatın Koday av öngüm beken tüsüm beken Osunday sululuktın sakta zatın Şastar menin aytısıp jürdöydü goy Jüretin otka jakın şokka jakın Közdürüngdü tün körüp karaysın goy Menin alıs ketken son çatka jakın Sen de meni sağınıp kalıpsın goy Toğırım sen eken dep toxtalatın Ben de seni sağınıp ke kalıpın goy İyene koş gelipsin ah boz atım ay Alamanga jıyıldık mini göptep Telebimde oturman telemek bop Ah töbekden kelgen son kök töbege Jıldızdın kirip kaptı ren eptep Ahtıksında ağayın kim oylagan Üstüne äppak şapan tiger ettep Sol şapanın üstüne salpıldağan körüngen temir tersek iler ettep. Baskıyımı bölük koy basındağı oylamadım ah bultka tirel ettep. Müzik
Bilmeppin au bul şapan mına seni osın şama kulpırtıp şibir ettip. Atam kazak bekerge aytpaptı koy, negizi adam görkü şibir ettim ayy. Айтыс қой таныстырған бізді көпке, айтатын ойымызды сөз көлепте. Ақ боз ат деп алдымнан атып шыққан, бар еді нұрлан жанға біздің өкпе. Жастар мен айтыстың деп қызғанасың, сен олай ел алдында шыжбы жетпе. Атқа теңеп отқаның қалай кетті, ауыр алып қалмайық біз жүрекке. Нұрланау ақ боз атқа теңегенше, теңесен қайтер еді қыз жібекке. Қиял деген қанатты құс емес пе? Жігіттің қайраты сол мыс емес пе? Менің көйлек көншегімді жырладың ғой, өткен жолғы көк көйлек түседеске. Менің киген көйлегім түсі көк пен сары, қазақтың байрағының түсі емес пе? Жұлдызды жеңем деген тулайды үміт, сен мені жұта алмассың судай қылып. Аруды ардақтаған жөн болмай ма, азаматқа азаматты қолдайтын нудай қылып. Тұлпар ғып тақымыңа басам демей, төбеңе көтерсеңші тудай қылып. Хақта қала жебедермін, ақ туын көтергенде бег өнердің. Ақ бейіл алматылық ел жұртыма, келеді сәлемімді бере бергім. Алдында алқал елдің шындықты айтсам, халқымның алғысына бөленермін. Сенерім өздеріңіз болғаннан соң, келеді бұл жерде де сене бергім. Айдынын қимай жүрген ақ қуғыстай, келеді алдарыңа келе бергім. Бісмілла ел құлағын ал түргізіп, шабайын шаршы топты шаңқылғызып. Ағайын ақ саусақтай жүзігіңе, тағайын жырдан бүгін алтын жүзік. Ақ төбеден келгенмін атарытып, көрсін деп аламанда қалқым қызық. Ақ төбем батырлықтың мекені ғой, әбілхайыр секілді хан туғызып. Ақ төбем өнердің де ақ кемесі, Ахмет пен Димаштай ән туғызып. Біздің жақтың ақ жаулық аналары, көрмеген қазақылық салтын бұзып. Біздің жақтың елбастар ағалары, сөйлеген шаршы топқа сән кіргізіп. Ақ төбенің ер түгіл шалы мықты, беретін ақтардан тау тұрғызып. Ақ төбенің ер түгіл қызы мықты, қайтпаған қақпасынан жау кіргізіп. Келіп тұр Нұрлан деген төреміне, қанықпын ойыңыздың тереңіне. Осы айтысқа арнайы алдырған соң, күмән жоқ
өнердегі беделіңе. Мен жасымнан сараға елік дедім, бір жанда елік десең сенеріме. Тарихта білесің ғой бір жан салдың, ерлігін ұштастырған өнеріне. Үш жылдай дайындалып арқа жақтан, Жетісу даласына енеді де. Сондағы жалғыз мақсат ақын қыздың, сүйсініп бір тамсану өлеңіне. Бір жан сара жобасына үш жыл бопты, ақпараттың сүйенсек дерегіне. Үш жыл бойы сенде мені күттің бекен, Бұйыл нұрлан өзіне сенеді ме? Алдыңнан сара қыздай мен шықтым ғой, Қолыңнан бір жан болу келеді ме? Арттырған ақын едім сөз құнарын, Қалқымның батасы мен озды бағым. Нұрлан жан бала кезден досым едің, Өзіңді көрген жерде кез қыламын. Ақтөбе Алматыда айтысы бек, Келтіріп жыр өрнегін сөз құрағын. Жас кезде маған жырды көп арнаушен, Ләйліге арнағандай Мәжнүн әнін. Суретімді бөлмеңе іліп қойып, Сонымен қандырушен көз құмарын. Мен кеттім ұзатылып, сен үйленіп, Қалайша оған сені жазғырамын. Сен әке ал мен болсам ана тандым, Біздерден іздейді олар өз жұмағын. Айтыста 15 жылдай арпалысып, Келеміз жүгін артып сөз мұраның. Үйреніскен жау жақсы атыспаққа, бүгінде делебеңді қоздырамын. Сен менен оңайлықпен құтылмайсың, мен сенің жүйкеңді әлі тоздырамын. Қоздырғанда қоздырдың делебемді, ары қарай тоқтатпау керек енді. Жүйкем тосса жақсы ма мына саған, Керіп-керіп жіберем керегеңді. Нұрлан енді менен, Дейсің бе құтылмайсың, Жұлдыз бұлдап отырсың немен еңді. Шынымен жұлдыз жібек болып шықса, Мен ақ сомдап берейін төлегенді. Бірақ оған көрермен сен алмайды, Жұлдызға да бағасын бер алмайды. Бұлғы жібек болғаны рас болса, Құдайым төлегенді неге алмайды? Жігіт топтан озады бабы жетсе, Жүйрік топтан озады бабы жетсе, Жігіт топтан озады бағы жетсе. Сен бір жан дайынсың ба, сен бір жан болуға деп, Жырлайдау жұлдыз құрдас қолы жетсе, Бүгін күнің бір жаны боп қалармыз, Құдайым ел батасын қабыл етсе. Жұлды сал бір жандай баяғы болмасақ та, Сәл бір жан боп қалармыз, ары кетсе айы. Жігіттің арудың сен емес пе ақ құбасы, Құрдасау жаныңызға жатқымашы. Аяла бақ бозатқа теңеп едім, Сен олай көңіліңді пәс қымашы.
қыз жібек, неге сен қыз жібек деп айтпайсың деп. Жұлдызау көңіліңді пәс қымашы, осы жасқа жетсе де осылардың қыз демесен ұстайды астымасы. Жібекке сенен жақын адам жоқ қой. Жібекке сенен жақын адам жоқ қой. Сен олай еңбегімді еш қымашы. Сен деген емес бедің қыз жібектің. Екі жыл ерте туған сестір асай. Құдай-ау мынау не дейді? Не дейін мына балаға? Сестірасы деп жібектің далақтап шаптау далаға. Салмақты айтып қарағым, салмақ салмашы санаға. Қыздарды ардақтай білші, құрмет көрсетші анаға. Арибаның үлгісі, Әсияның сіңілісі деп мақтай салсаң қарағым, аузың қисайып қалама. Сауықпен кірер елдің сәнді кеші. Баян болсам, жарымды қозым деймін. Еңлік болсам, кебектеп көз ілмеймін. Бір жан болып, сен маған жыр арнасаң, сара қыздың бүгінгі сөзін деймін. Екі жыл үлкен, менде сестір емес. Жібектің дәл бүгінгі көзін деймін ай-ай-ай. Жолында ақиқаттың тулап өткен. Сарадай ауыр тағдыр кім бар өткен. Туғанда айырылып әкесінен, тағдыры бесік жырын мұңзар еткен. Жайсаң бектей ағасы істі болып, шаттықтың салы бірден суға кеткен. Сол кезде жан ағасын босатуға, теріспек деген байлар пол дәметкен. Жиен қолға айттырып сара қызды, тозағын ақын қызға құрған еппен. Бауырын құтқарам деп амалсыздан, өлеңнің қаншайымы қолға кеткен. Тауқыметін бермеші сара қыздың, өксікпен өкінішпен жылдар өткен. Ағаның бостандығы үшін ғана, өзінің бостандығын құрбан еткен. Ай-ай-ай-ай. Нұрлан жан жыр арнайды алаулаған, басып келіп отыр ғой қадам маған. Сәл бір жан боламын деп әрі кетсе, дейді ме сара қызға ән арнаған. Сараның өмірінен жыр айтайын, парақтап тарихымды жаңарнадан. Сара қыз құздан құлап өлем деген, өмірден тек бақытты таба алмаған.
Sol gezde sararkadan bir jam bilip, ağınının tağdırına alandağan. Diyugamil generaldan kümek sürap, saranı kutkaruğa amaldağan. Kezi güdü kütüptü ontaylı sət, üç yılday jeti suğa baralmağan. Tozaqtan kutkaram dep sarağızdı, bir jansal biraz, biraz yıldar tabandağan. Tağdırı bolar şirkin tarağızdın, tozaqtan ağın kızdı alalmağan. Ay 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 Sarağız bol kün, sarağız bol kün, sağım bol kün deliz. Sözlerin sulu sözben beynelegen, jıp bolıp tağı geldin ay göregen. Jüldeni bermeseniz, bermeseniz kökem bes dep, ötken jolı jükene söylegenin. Dəl solay ahtıqsınğa kelip tursun, yırmanıp erkeletip koy demegen. Sendi adal inini alğaş kördüm, bağırmaldık tölşegem bəygeminin. Ay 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 Kayıstay kara sözlü ürümün koy, Ermanıp'tın inisi men edim koy. Ağama erkeletsem, erkelesem ayıp bekin, kalın el ardaqtağan ürünüm koy. Ağayının azarı bolsa dağı bezer jok degendi geledim koy. Öz kolun men jülde ver desem meger, jükün aman jürsünşi degenim koyay. Ağınğa kara sözdü kurau eken, aldı men el jürtına onau eken. Ağıl tegil jırlaysın köz aldımda, Şıldızım şını men ak çırau eken, Çibekpin çibekpin dep koymaysın koy, Senin sama at sen kan mınau eken ay. Şındık sözü kütsendir ahınnan bar, Bilikke ayta tuğun datımdan gar. Soñğı gezde jañalıq tolıp jatır, oqıp bilip jatır koy oqırmandar. Ädiletti qoğamdı quramız dep äreket jasap jatır aqılmandar. Biz biraq onday qoğam qurğan joqpız, eldi aldap ötürükti sapırmandar. Sebebi ädildikti körmey tuğun, bilikte eki gözü soqırlar var. Zan salasında öp koy zansızlıktar, Bılıkka kalın eldi batırgandar. Kılmış jasap opon ay kutulu büjür, Kalıktın kazınasın çapırgandar. Al endi şın şındıktı aytamın dep, Temir torda oturgan batırlar var. Kaydan izdep tabadı ädildikti, Şazıksızdan çazıksız opıngandar. Ey sonduktan hükümet esin dijey, El bolam desen eger atın zangar. Moynuna küne artıp jatkan joqpa, Kumartıp dünyege satılgandar.
Kodaydın kaharınan koruk sekin Kızır etti orgında oturgandar ay Efirde aytıs bolsa şabasında Soğurup sap sözümdü tabasında Aytıstı dəriptegen Almatıday ağayın telarnanı tabasın ba Elü minüt degen bar şartı onun Ağayın bul sözümdü bağasın ba Al jükümünün şıkkanda aytısını aytısu şek 30 minüt şamasında Almatı telarnası mına bizdi Şomuldur dav baykaymın kara suğa Reglament dep ölümüz be Reklama bersen derşi arasında ey Babanın yoldarın sahtar Sekildi jay kalgan bahtar Şulduz ben aytıstan ketbez Esimnen osu bir şahtar Şulduz av özünsün sənim Keltirgen aytıstın dəmin Biz ekimiz, biz ekimiz Bir jan sara ezekimiz Biz ekimiz, biz ekimiz Os aytıstın tuz ekimiz Aytıstın sarası bolğun Alaştın panası bolğun Asiya asil kandarday Aytıstın anası bolğun Müldürüp karaydı közün Marjanday emes be sözün Biz ekimiz, biz ekimiz Bir jan sara ezekimiz Biz ekimiz, biz ekimiz Bir jan sara ezekimiz Aytısqa Ahtöbeden keldim dayın Nurlanın jırlas eger eldin jayın Əldu bəldu əzildi qoya turup Men endi aytayınşı tildin jayın ayın Ay, bərəkət Şorxaqtıq ben sındırıp tildin etip Әйтеуір жатырмыз ғой тірілік етіп 33 жыл қарасаң аз уақыт па Бар қазақ білу үшін тілді жетік Қалық түгіл төрелер жазып алып Бірдеңені сөйлейді міңгір етіп Шарықтар күнің бар ма қайран тілім Қалықтап зор дауысын гүргір етіп Aşık bayı bağamız aşık aytsa Oğan ülken kükeler jürdü jekip Kazak tülü semidin poligonu Jahında uğa qorxamız dirdir etip Ay ey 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 Tağdırın tildin oylasam Janardan jas ben mun tamdın Tiline berik bolğan jün Bağdarlau üşün oltaldın Jel 90'da da keşegi Boranday tilin burhandın 70 yıl örtten kazakka Jırım jırım bop til kaldın Tepkisin görmey Oltanın tilin aynalşı sultanın Aldıngan attan
Ayık en dalaşım. Ağayın önerimnin bir bağasın. Nurlanday ah kurdasım, sen de man bol, kazılar ekevimizge ten qarasın. Bəygeni önerim men, men dalamın, bəygeni önerin men, sen dalasın. Üç gün boldı şulatıp mınaz aldı, Kazak'tın jırladık koy ken dalasın. Almatı jıldızının jürektegi, Mängilik mahabatı sen ganasın ayy. Jıldız deytoğun aynamnın, Közün ejipsiz baylandım. Айтқан кезде тілімді еріксіз менде ойландым. Құрметтемейтін өз тілін соларға менде қайранмын. Төрінде аман жүрейік айтысты тұғын майданның. Тілімнің жайын жырлаған тіліңнен сенің айналдым. Жоп болып бын қыпшақтың баласына. Айтыстағы көп қыздың ағасына. Мен білетін қыпшақтың бәрі батыр. Танылған айбыны мен алашына. Қара қыпшақ қобландыны кім білмейді. Жалғыз кірген қалың қол арасына. Жүрсін Ерман ағамыз және де бар. Айтыс пен танымал ғой алашыма. Мен білетін қыпшақтың бәрі мықты. Сен бірақ тартқансың ау нағашыңа айы. Қайырдың ғой Нұрланның бабасынан, Және де жүрсін дөйін ағасынан. Қазақтың бір мәтелін айтайын ба, Қыздың жақсы болуы анасынан. Ал енді жұлдыз жанау біле білсең, Базар жақсы болуы бағасынан. Ескілердің айтқанын ұмытпасай, жігіт жақсы болады нағашыдан айы. Ау! Демегейсін ауылын әрі салды. Ескаламыз кәрана кәрі шалды. Қайбір кезде қару Нұрзат бен айтысы бем, қарындасым тәптәуір қағы салды. Сол кезінде Әселхан апамызды қарудай, Есіме қару Нұрзатжанның әні салды. Ал бүгін жұлдызбенен айтысқанда есіме Әселханды тағы салды. Бұл жолы жұлдызжанның махам емес, домбыра тартанмайтын жағы салды. Ескенде айтыстың көшіне аман. Әселхандай апамды есіме алам. Фигурам мен болса да домбырам мен, Әселханға ұқсасам несі жаман айы. Үлгі ғой Сүйінбай мен Жамбылмаған. Домбырамды айтады әргім маған. Ұлы таудан мұқаштай
Ağam ötken asu edi talayga aldırmağan. Ol kisi tüpti dombra tartpay getti, meniki arasında dangırlağan. Aytısta sindi enşi ahındar göp, artına bir ağız söz kaldırmağan. Almatım aytıs toyun toyladınız, Kazak'tın töl önerin oyladınız. Azattıktın ahtanı atkan jokpa, eşkaşan tartılmasın kaynarımız. Jolduzday kurdasım men kağıstım koy, El üşün keltiriyik paydanı biz. Ruhtu bolsın Kazak'tın balaları, Orındala versin şu oydağımız. Egemendik ırgesi berik bolıp, Büyükten celbiresin bayrağımız ayı. Jaqın jür elpeş tegen ay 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 aruda yardaq te ay ey arman ay arman ay ötüdü bir gün çalğan ay Şak canıp turgan bey jawhazın şağı ömürdün mağna sınav ay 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 aruday tüsünde biley ey arman ay jalğan ay ötüdü bir gün arman menin ay. Қыз жігіт айтысының шешуші кезеңіне шыққан алғашқы жұбының айтысы аяқталды. Әселхан мен Есенқұлдың көзіндей болған қос ақынға қазылар алқасы қандай пікір білдіреді? Әсе апай? Жаңа салиқалы сабырлы айтыс болды ғой. Өзі Жұлдыз өзінің темпераментіне қарай, өзінің стиліне, өзінің мәнеріменен, бірақ дәл бүгінгі осы айтыстың бір маған өте ұнағаны, басынан бері өтіп келе жатырған талай айтыс жұптар айтысқан менен бүгін мысалы Сараның өзінің өмір баянына, тарихына, өмірінің драмасына, өмірінің трагедиясына соншама мән берілді деп ойлаймын, соншама ақпар берілді. Сол үшін Жұлдызға үлкен рахмет айтамыз. Енді Нұрлан өзі жаңағы шынды да әншілігіменен сахнаны әбден меңгерген, сен
әр әнші, әр актер бұлай айтқан кезде айтады ғой, три в одном, два в одном деген бір құралдар бар ғой, сол сияқтысың, соны сен әдемі шығып кетіп отырдың. Негізінде сенің ол ешқандай жауаптан саспайтыныңа біздің көзіміз жетті. Бірақ қана мен ойлап отырдым, сен Сараның өмір тарихын айтқанда, кешегі теміртасыңды бүгін айтып, бір жанның өмірінің трагедиясын айтқанда, бүгін тіпті одан асқан не болмас беді деп айтам. Бұлай жақсы айтыс болды деп ойлаймын енді. Бұны тыңдаушы, бұл айтыстың ең басты құндылығы, ең басты құралы, ең басты мақсаты сөздің қадірін жеткізу. Сөз қадіріне біз бүгін жеткен сияқтымыз. Рахмет. Серік аға. Нұрлан да, Жұлдыз да ысылған шебер ақындар ғой. Мынау шешуші соңғы айтыста қайтадан сөз қысқан екеуі де жоғары деңгейде өнер көрсетті деп бағалаймын. Рахмет. Еркебұлан аға. Осы айтыс деген өнердің табиғатының өзі өте бір күрделі. Осы айтысты сақтаймыз, кейінгіге жеткіземіз деп Әселхан, Әсия апалар, Есенқұл ағалар, Қонысбай ағалар бастаған көштің соңын ала әлі жалғасын үзбей келе жатқан бірнеше айтыскер ақын болса, солардың бірегейі осы Нұрлан мен Жұлдыз біздің әріптестеріміз. Сіздерге Құдай күш қуат берсін, сарқылмаңыздар. Мойындарыңызда аманат бар, айтыс деген аманат бар, осыны ертеңге тура осы қалпында бұдан да көркеметіп, бұдан да күрделендіріп жеткізу сіздердің мойындарыңызда. Көп рахмет. Әрі ақын, әрі әнші шымкенттік сері Нұрлан Есенқұловқа қазылар алқасы қандай ұпай бересіздер? Әсия апай. Он. Серік аға. 10. Еркебұлан аға. 10. Нұрлан Есенқұловтың қанжығасында ең жоғары 30 ұпай. Арайлы Ақтөбеден келген Жұлдыз Қожабекованың ұпайларын білсек. Әсия апай. 10. Серік аға. 10. Еркебұлан аға. 10. Қос ақын ең жоғары пайға ие болды. Ардақты айтыс сүйер әлеумет жыр жәрмеңкелерінде жолыққанша қош, сау болыңыздар.